Сәлем, қазақ елі! Мен Жетісай қаласының нөмір 7-ші Тұран мектеп-гимназия коммуналдық мемлекеттік мекемесінің 4 К сынып оқушысы Шерімбек Ділмаханбет. Елімізге келген індет іле ала ізін ғайып, ізін жоғалтсын деп тілейміз. Сыналатын кезі бұл төзімнің де, қамын ойла өзгенің, өзіңнің де. Еріксізден үйіңде отырғанда еркіндіктің қадірін сезіндің бе? Бос уақытты енді осы пайдаңды асыр. Кешке дейін құрықтап көзіңді ілме. Бүкіл әлем болсын деп тыныштықтың Жаратқаннан сұраймыз жалбарынып. Шерімбек Ділмұханбет. Мен аты жаман індетті жоғалсын деп тілеймін. Біз біргеміз.